вокзалында капсулалы қонақ үй ашылған болатын. Бұл біздің менталитет үшін жаңа бастама, жаңа идея. Бүгін мен және Астананың кейіпкері осы жобаның авторы Жібек Әбдулбақытқызы. Жібек, қош келдіңіз. Саламатсыз. Сізге бірінші сұрақ, жалпы осы жобаның авторысыз, иә? Мамандығыңыз қандай? Мамандығым так, орысша айта берсем болады ғой. Бұшым, я вообще госслужащий. Осы өз кәсібімді ашпас бұрын мен бірнеше жыл бойы мемлекеттік қызметте болдым. Мемлекеттік қызметкерлердің өзіңіз білетіндей отбасына қарауға мүмкіндіктері. Таң атысы күн батысына дейін жұмыс істегенде мүлдем бос уақыт болмады деуге де болады. Содан не керек әрі ойланып бері ойланып бизнеске бет бұрдым. Ең алдымен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының ұйымдастыруымен екі жұмалық бизнеске үйрету курсынан өттім. Әрине көптеген идеялар болды. Мысалы, мейрамхана, кафетерийлер ашу. Нейл бар. Но, с другой стороны, не хотела заниматься альтернативным бизнесом. Бірақ менің ойымда жаңа бағыт заман ағылына қарай тұтынушыға пайда келтіретін инновациялық жоба жасағым келді. Буквально через месяца два я оказалась с семьей в путешествии. Жолы болар жігіттің жеңгесі алдынан шығар демекші, бір-екі айдан кейін отбасымен саяхатқа шықтық. Демалысқа баратын жерге ұшақпен тура баратын рейс болмай, басқа рейске отыру керек болды. Несі керек отбасымен әуежайға келіп жайғастық. Бірақ қолайсыз жағдайға тап болдық. Әуежай суық, балалар да бізде шаршадық. Шаршағанымызды басып, демалатын жер іздедік. Жақын маңайдан сол әуежайдың ішінен де ақшаға да таппадық. Собственно, вот после этого начала искать в интернете. Осы жерде менің ойыма жаңа идея сап етті. Саяхаттан келісімен ғаламторды ақтарып, екі қабатты жапондық капсула отелін көзім шалды. Содан не керек осы идеяны әрі қарай жандандыруға көштім. Капсуланың ерекшелігі бағасы тұтынушыға тиімді. Керует, кішкене орын болса да, ішінде адамдар демалуға қолайлы барлық жағдайлар жасалған. Сонымен қатар, бұндай альтернативті капсулалар Қазақстанда жоқ.